Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Endi mына ел басына күн туып атқан сәт қой енді. Алла Таала осы бір қиыншылыққа жеңілдік берсін дейміз. Мына қасиетті Құран-ы Кәрімде Алла Subhanahu wa Taala айтып, әрбір қиындықтың артында бір жеңілдік бар дейді. Бір жақсылық бар дейді. Сол жақсылыққа адам баласы жету үшін сол қиындық келіп отқан қиындыққа бірінші сабыр қылу керек екен. Қазақта жақсы сөз бар, сабыр түбі сары алтын дейді. Әлбетте енді бір күйбелектеніп, қорқып, үрейленгеннен еш нәтиже шықпайды да. Сол үшін де сабырменен, сабырлы болған уақытында адамның басы жұмыс істейді. Не істеу керек, не қылу керек деген секілді. Паникаға түсіп кетсе, адам өзімен өзі уайымдап, өзімен өзі үрейленіп, қорыққанға қос көрінеді дейді ғой қазақта. Сол сияқты ол үрейленгеннен не еш нәтиже шықпайды. Мына сабыр сақтай отырып, Аллаға жалбарына отырып, адам баласы қолынан келген әрекетін жасау керек екен. Сол үшін мынау иншалла мынау елдің жасалып отырған әрекеті ғой. Қазақта айтады ғой, жақсы 5 саусақ бірдей емес дейді. Бірақ сол 5 саусақ бірігетін болса, әлбетте ол жұдырық болады да. Жұмылған жұдырық ол әлбетте бір бастаған істі бітіретін ақиқат. Сол үшін де көпті көрсе көл болады дейді. Мынау ауызбіршілік танытып, ел болып, халық болып, бірігіп, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығара отырып, осы бір кішкентай келіп отырған қиындыққа қолымыздан келген әрекетті жасайтын болсақ, мынау бір сол елдің, халықтың бірігуінің нәтижесінде Құдайдың да бір несі жақсылығы болатын ақиқат. Сол үшін мынау садақа деген тек қана бір қиыншылыққа тап болып қалғандай емес, әлбетте. Сол қиыншылықтың алдын алу үшін де жасалынатын дүние. Пайғамбар алейхиссалам айтады ғой, садақа тағдырды өзгертеді дейді, тағдырды. Мынау басымызға келіп жатырған қиындық қой, тағдыр. Сол тағдырдың өзгеруіне себепкер болады екен. Және садақа бәленің бетін қайтарады дейді. Мынау келіп жатырған тілсіз жау ғой. Біздің қазақ әдемі айтып қойған ғой. Сол тілсіз жаудың да бетін қайтаруына әлбетте осы бір жасалынатын садақаның да несі пайдасы екен. Әр қайсыңыз қол күшіңізді өріп отырсыз. Біреу қаржылай, біреу мінекей жүкіріп келіп тамағын пісіріп жатыр. Біреуі телефонға түсіріп, ел халыққа таратып жатыр. Мынау қазір телефонның заманы ғой енді. Сол үшін де адамдар интернеттен көреді. Мына жерде қиындық болып жатыр екен, мына жерге адам керек болып жатыр екен, мына жерге тамақ керек болып жатыр екен деген секілді. Міне сол үшін де осылайынан да адамдар өзінің жақсылықтарын жасап отыр. Сол сияқты мінекей Құдай жолында бір кішкентай қойды алып, құрбандық қылып, қан шығарып, Аллаға жалбарынып бір дұға қылайық, Құран оқиық деген ниетпенен жасалып отыр. Әрі енді осы салынған малды қазір енді осы жерде жүріп жатқан жігіттерге садақа қылып, тамақ қылып, ас ауқат қылып, иншалла бір әрекет қыламыз. Сол үшін де бір Аллаға жалбарынып, бір Құран оқып, бір дұға қылып қояйық деген ниет иншалла. Жақсы.